Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Мен Лида Кос, үй аспазымын. Бүгін фаршированный асқа бақтайын дейміз. Достар, менің каналымда рецептер өте көп. Рецептерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, қоңырау басып, жақсы тілектер қалдырып кетіңіздер. Бүгінгі тағамымызға қажетті ингредиенттердің барлығы видеоның астында описание бөлімінде жазылады. Бірінші асқабақты алып, ортасынан бөліп аламыз. Негізінен бұл тағамға осындай сопақша келген форма, сопақша формадағы асқабақ өте ыңғайлы. Мұны негізінен индийский асқабақ деп атайды. Өте дәмді, сондай тіл үйретін асқабақ. Бірінші ішіндегі дәннің барлығын қасықпен қырып алып тастайсыздар. Одан соң жұмсақ бөліктерін осылай пышақпен әдемілеп кесіп алу керек. Бұл жұмсақ ішкі жағы басқа тағамға қосылады. Негізінен бұл тағамға мен жұмсағын қоспаймын. Ыңғайлы етіп, асқабақтың мінекей ыдыс сияқты осылай ойып аламыз. Екінші бөлігінде дәл осындай қылып жасап аламыз. Дәндерін алып, жұмсағын алып тастаймыз. Мінекей осындай болады асқабағымыз. Тура ыдыс сияқты. Енді начинкасын дайындаймыз. Жаңағына блендерден тартылған жас сыр етінен фарш, картоп, пияз, сарымсақ. Көкөністерді тураймыз. Бірінші пиязды майдалап турап алыңыздар. Ұсақтап тураған ыңғайлы бұл тағамға. Өте ұсақ болғаны жақсы. Бұл да талғамға қарай, кейбіреулер мысалы пияздың тағамның арасында ірі болып жүргенін қалайды. Егер пияздың ірі болғанын қаласаңыздар, онда ірі қылып турасаңыздар болады. Енді сарымсақты осылай пышақпен бірінші езіп аламыз, одан кейін майдалап, ұсақтап тураймыз. Сарымсақты да солай, егер ірі болып сарымсақтың көрініп жүргенін қаласаңыздар тағамның арасында, онда ірірек қылып турасаңыздар болады. Мен барлығын майдалап турадым. Картопты мантыға немесе самсаға қосатындай майдалап кубиктеп турап аласыздар. Бұл да талғамға қарай. Қалағандарыңызша турасаңыздар болады. Ірірек қылып немесе ұзыншалап турауға да болады. Табаны қыздырып, ішіне зәйтін майын құямыз. Бірінші пиязды қуырамыз. Пияз бен сарымсақты қосып, жақсылап қуырып аламыз. Арасында араластырып тұрамыз. Пияз бен сарымсақ күйіп кетпеу керек. Осылай жиі-жиі араластырып тұру керек. Отты қаттырақ қойған дұрыс. Пияз бен сарымсақ әбден қуырыла бастаған кезде өзінің әдемі иісі шығады. Қызара бастаған уақытта дайындап қойған фаршымызды саламыз. Блендерден өткізген фарш кішкене жабысқақ болады, түйірлеу болады, сондықтан арасының барлығын жақсылап араластырып, пиязбен, сарымсақпен қоса отырып, осылай араластырып аласыздар. Біркелкі болып, барлығы араласу керек көкөністермен. Мінекей, етіміз біраз қуырылып қалды пиязбен бірге. Енді туралған картопты саламыз үстіне. Картоппен бірге қосып, тағы да 2-3 минуттай қуырамыз. Араластырып тұрамыз. Міне осылай лопаткамен араластырып тұрыңыздар, күйіп кетпесін. Өйткені астындағы от қатты. Тұз саламыз. Құрамына қарай 2 шай қасық тұз салдым. Қара бұрыш саламыз. Одан кейін қызыл чили бұрышынан аздап қостым. Егер ұнатпасаңыздар, қоспай-ақ қоюға да болады. Енді дәмдеуіштермен бірге жақсылап араластырамыз. Біздің начинкамыз дайын боп қалды. Табаның астындағы отты өшіріп, начинкамызды сәл суытып қоямыз.
пешке пісіретін ыдысымызды алып, ішіне зайтын майын құямыз. Асқабақтарымызды орналастырамыз, оларға да аздап зайтын майын құйып қоямыз. Одан кейін дайындап қойған, сәл суып тұрған начинкамызды жайлап толтыра бастаймыз асқабақтың ішіне. Мінекей осылай етіп, дайындап қойған начинкамызды осылай толтырамыз. Негізінен талғам бойынша асқабақтың ішіне басқа да начинканы салуға болады, ал мен үнемі осылай дайындаймын. Әрі тойымды және пайдалы тағамның бірі көбінесе көкөністермен жасап жатады. Мен осылай жас етті тартып, осылай фарштан жасағанды ұнатамын. Өзімнің авторлық рецептім деп айтсам да болады. Картошкамен араластырып. Картошканың орнына жаңағы асқабақтың ішінен шыққан жұмсағын майдалап турап қосуға болады. Барлығын салып қойдық. Енді мен бетіне сыр себемін, үккіштен өткізіп қойған. Жалпы менің үйімде сырдың кішкене қатып, қытырлақ болғанын ұнатады. Сондықтан пешке салатының алдында бірден саламын сырды. Егер сырдың еріп тұрғанын, қытырлақ болып қатып кетпегенін қаласаңыздар, алдымен пешке салып, 15 минут пісіріп алып, одан соң 15 минуттан кейін салғандарыңыз дұрыс болады. Сол кезде сырларыңыз еріп, жұп-жұмсақ болып тұрады. Мен үйдегілердің қалауымен жасадым. 180 градус қызып тұрған пешке 45 минут пісіреміз. Бүгінгі ерекше асқабақ тағамымыз пісіп шықты. Осылай болып шықты. Бетіндегі сыры қатып, қытырлақ әдемі болып шықты. Қазір ішін бөліп көрсетейін. Мінекей ішінен осылай көрініп тұрады. Еттері сондай жұмсақ, сочный болып шыққан. Өте пайдалы тағам. Достар, үйден жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.